Еліміз жақын болашақта әлемнің экономикасы қарқынды дамыған ірі державалармен қатар тұруды көздейді. Төртінші өнеркәсіптік революция – бұл Қазақстанның межелі мақсаты. Елбасының жолдауы бүгінде еліміздің әр түкпірінде талқыланып, бұқарадан қолдау тауып жатыр. Мәселен, бүгін Назарбаев орталығында жолдаудың жай-жапсарын жіті талқылау үшін дөңгелек үстел өтті. Онда алға қойған міндеттерді іске асыру барысындағы сын тегеуріндерге, қауіптер мен мүмкіндіктерге талдау жасалды. Жиынға қатысушылар экономика әлеуметтік салаға цифрлық технологияларды енгізудің қажеттігін атап өтті. Сандық технологияларды қалай енгізе аламыз, және бұл процесс қандай ретпен жүру керек, осы сұрақтар талқыланды, және біздің сарапшыларымыз айтқандай, біз осы жылдар бойы қол жеткізген жетістіктерімізді басты жоғалтпауымыз керек, және 2050 жылға қарай біз әлемнің ең озық 30 елінің қатарына кіру үшін біз міндетті түрде осы алдымызда тұрған мәселенің бір ұтымды шешімін табуымыз керек.